Бүгін Назарбаев зияткерлік мектебі дербес білім беру ұйымының наурыз кездесулері өтіп жатыр. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында ұйымдастырылып отырған шарадан біздің тілшілерімізде қалыс қалмады. Дәл қазір әріптесім Назерке Абдрахманқызы бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Назерке, әз наурыз құтты болсын, мереке күнінде өткізіліп отырған шара жөнінде толыққанды ақпарат берсең. Рахмет Жамбол, құрметті көрермендер, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бірлігіміз, бекем бауырымыз бүтін болсын. Бүгін осындай көтеріңкі көңіл күйде Назарбаев зияткерлік мектебінде дәстүрлі наурыз кездесулері өтіп жатыр. Ондағы мақсат жалпы білім беретін мектептерге зияткерлік мектептердің тәжірибесін таратып, оқушылардың білімдерін тереңдету. Алтыншы рет өткізіп отырған дәстүрлі басқосуға ғылыми жарыстарда жеңімпаз атанған 160 оқушы шақырылды. Бүгін олар алдында зияткерлік мектеп оқушылары Экспо 2017 энергияның балама көзі, таңғажайып физика, өмірді өзгертетін технологиялар сынды тақырыпта өздерінің ғылыми жобаларын қорғайды. Сондай ақ Кремний алқабының базасында элективті курстарын оқып келген 12-ші сынып оқушылары баяндама жасайды. Бұдан бөлік Назарбаев университетінің ғалымдарымен Ұлыбритания, Германия, Оңтүстік Корея, Ресейден келген профессорлар ғылыми тәжірибелерін көрсетеді. Бұл туралы толығырақ білу үшін Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Күләш Шәмшидинованы сұхбатқа шақырдық. Күләш Ноғатайқызы, бүгін шетелден келген ғалымдардың көрсететін тәжірибелері туралы кеңірек ақпарат берсеңіз. Яғни бұл шетелден келген қонақтарымызды біз шақырған кезде мына химия, физика, биологиядағы көптеген заңдарды пайдалана отырып, жалпы қандай қызықты дүниелер көрсетуге болады деген сұрақтарға жауап алып отырмыз. Мысалы, Ұлыбританиядан келген ғалым мына жану, отқа жанудың, мысалы, мұз бенен жалынның бір-біріне сыйымдылығы болады ма, жоқ па, және жалынды қалай тез өшіруге болады деген сұрақтарға жауап беріп жатса, оңтүстік Кореядан келген ғалымдар, мысалы, бұл кісілер қалай кез келген ерітінділердің түсін тез өзгертуге болады, кез келген қағаздан жасалған бұйымдардың қалай тез өзгертуге болады түсін. Одан кейін, мысалы, физикалық заңдылықтарды пайдалана отырып, мысалы, шарды ауаға кім тез толтыра алады. Сонымен қатар, мысалы, мына нанотехнологияға байланысты алынған кейбір, мысалы, жұмсақ заттардың бірден қалай қатты затқа айналады, және оларды мынау біздің практикада қалай пайдалануға болады деген сұрақтарға жауап береді. Яғни біздің ең негізгі мақсатымыз мынау жалпы академиялық білім алу, бұл жақсы дүние, бірақ сол академиялық алған білімді күнделікті өмірде, тәжірибеде, жалпы өндірісте қалай тиімді пайдалануға болады. Яғни кез келген қиял бұл қиял емес, нақты процеске айналуы мүмкін. Міне осындай жақсы дүниелерді балаларға үлкен ғалымдар, белгілі университеттерде жұмыс істеп жатқан ғалымдар көрсетіп жатыр. Назарбаев зияткерлік мектебінде наурыз кездесулері осымен алтыншы рет өткізіліп отыр. Бұл шараның тиімділігі қаншалықты, жеткен жетістіктеріңіз бар ма? Ең бірінші, біз бұл шараны не үшін ұйымдастырамыз? Жалпы мына балалардың ғылымға деген қызығушылығын, жаңа технологияға деген қызығушылығын арттыруымыз керек. Енді осыдан бірнеше күн бұрын республикалық олимпиада бітті. Мысалы, біздің 19 оқушымыз алтын, күміс, қола медальдардың иегерлері болды. Біздің мысалы павлодар оқушыларының дайындаған мына майды қалай ауыр металдан тазартуға болады деген, ең қарапайым заттарды пайдаланып тазартуға болады деген дүниесі қазір Москвада конкурсқа қатысып жатыр. Ал енді мынау Ресейдің өткізген нанотехнологияларға байланысты өткізген жарысында біздің Өскеменнің оқушысы гран-при алды. Міне сондықтан да балалардың жетістіктері өте үлкен. Мысалы, қызылордалық оқушы қалай духи жасауға болады, өзі духиін алды мысалы. Енді мысалы, біздің балалардың жасаған дүниесі өз үйде жоқ болса, балықты қалай қоректендіруге болады, оны да жасады. Сондықтан да біз балалардың алдына күнделікті өмірде туындайтын проблемалық сұрақтарды қоямыз дағы, соларды практикада олар өздері проектілік жұмыстар жасау арқылы шешеді, және ол проектін орындаған кезде әртүрлі ғылыми жаңалықтарды іздесінеді, яғни білімін жетілдіре отырады. Сондықтан да меніңше ең бірінші біздің жеткен жетістігіміз ол балаларды жалпы ғылымға тарту, балаларды жаңа технологияларға тарту, 21-ші ғасырдың технологиясында өмір сүре алатын оқушылар дайындау деп есептеймін. Осы сәтті пайдалана отырып, құрметті көрермендерімізді ұлыстың ұлы күнімен құттықтап өтсеңіз. Құрметті отандастар, барлықтарыңызды ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймын. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, елбасымыз аман болсын. Біздің әжелеріміз айтушы еді, ақмол болсын деп, ақмол болсын. Рахмет. Істеріңізге сәттілік тілеймін.
Бұл күннен бастау алып отырған шара ертеңде өз жалғасын табады. Мұнда оқушылар осы уақыт аралығында бір-бірімен тәжірибе алмасып, білімдерін одан әрі шыңдай түспек. Қолда бар ақпарат осы. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Назерке. Көрермендеріміздің естеріне сала кетейік. Назарбаев зияткерлік мектебіндегі Наурыз кездесулер жайлы толыққанды ақпарат берген әріптесім Назерке Абдрахманқызы.